Қазақ тілі 18 сабақ. Балалар, сабақты бастаудан алдын каналға тіркеліп, видеоға лайк басуды ұмытпайық. Мен сендерге түсінікті болу үшін тапсырмалардың жауабын ауызекі айтып өтемін. Сендер өздеріңе керекті тапсырмалардың жауабын дәптерлеріңе жазып алсаңдар болады. Жақсыдан үйрен, жаманнан жирен, жарық пен қараңғы. Сөйлемнен қаратпа, қыстырма сөздерді табуды және олардың тыныс белгісін дұрыс қоюды, әріптері Е, Ф, В, Ц әріптері бар сөздерді сауатты жазуды, Ч, Ш әріптері бар сөздердің жазылу емлесін, Х, Һ әріптері бар сөздерді ажыратып жазуды үйренемін. Бұл жердегі қаратпа сөз, қыстырма сөздер: экспо, телефон, чемпион, циркуль, қаһарман, хикая.